Жер бетіндегі әр тіршілік иесіне тиесілі дүниелер бар. Жануарларда ол мекен ететін ариелі мен қорегі екен. Соларға қарап ерекшеленеді. Солар арқылы бізде оларды санаттарға, кластарға бөлеміз. Адам тіршілігінде де ол принциптер бар. Түрәлпетіміздегі өзгешеліктер ол бір бөлек. Тіл, дін, ділмен ерекшеміз. Олай болатын болса, қазаққа ғана керек мәдениет бар. Бізді осы қалпымызда сақтап келген үлкен өркениет. Сол дүниенің бір тылсымы оюларда жатыр десек келісерсіздер. Армысыздар, біз бүгін кестелі сырмақ оюлы текемет шығарып отырған өндіріс орны туралы айтпақпыз. Алаша сырмақ текемет кілем. Бізде оның атауы жетеді. Әрине көлемі мен жасалған шикізатына қарай ол әр қилы боп бөліне береді. Атқарған қызметіне қарай тегі бір болса керек. Кішкене кезімізден қой жүннің киіз бастық, қой жүннің сырмақ тіктік. Біз анамызға кегезде өкпілі жұртымыз бізге балалық шағымызды жұмысқа салып сатын деп. Біз ойыны ойып, сырып, сырмақты, кесте тігіп, сожа да Алтайда әлі ол бар. Қазақстанға келіп жүргенде ойылы заттар аз деп көрдік. Сырмақ көрмейсін, ойланған кілем көрмейсін. Біз жақта ол зат көп болды. Оның кейін ошаққа келіп сатып көрсе, қазақтардың өздеріне көздерін ашып көрсетсін деп сондай ой болды. Алтай өңірінде туып өскен Гүлсанат пионер қызы үйінің кенжесі екен. Осыдан 10 жылдай бұрын отбасымен атамекенге қарай қоныс аударады. Алматы жақта орнығады. Тек көшпелі халықтың ғасырлар бойғы тұрмыс тіршілігінің бейнесінде болған дүниелерді бұл жақта кездестіре қоймайды. Мына барлығы стилизованный. Өзіміз ойларын, мынау мысалы, мынау барлықтан ойларын өзіміз салып, ана ертеңер фабрикасына заказ ұсынып, тек біздің ойларды бізге ғана тоқитын келісім шартқа келіп. Апалы сіңілі ағайындылар қазақ оюлары деп кәсіпорын ашып, көздің жауын алатын заманауи стилге сай келетін мынандай әдемі кілемдер саудалай бастайды. Тек бұлардың барлығы Моңғолияның Баян-Өлге деген аймағында тоқылады. 15 жылда фабрикалар ашылып жатыр, олар өздерінің қаражаттары жетпей жатыр. Кредиттерін төлемей жатыр, ит жабылып жатыр. Өте қиын. Ол бірден оныншы қаражат ол бірден ақталмайды. Оған бір жоқ дегенде 10 жыл керек. Қайта ақталып, қызығын көру үшін. Ана шикізат, енді бізде қой жүні білесіз, оны өкінішке орай барлығы көп жанып жатыр. Статистика бойынша 14-ші жылы бізде 17 миллион Қазақстанда қой болған. Соның десе 10% жүні өндірілмеген мусорда жатыр. Оның бәрін өндіруіміз керек. Соңғы жылдары елімізде қазақ қойларының саны көбейді. Құп, тек меринос қойларына қарағанда біздің жануардың жүні қалшықты келеді екен. Оны тазарту, өңдеуде оңай шаруа емес әрине. Қолға алынса, қазіргі техниканың атқармайтын шаруасы жоқ. Мәселе қой жүніне деген сұраныстың болмауында. Ал көршілес Моңғол елі ауыл шаруашылық дайын өнімдерін экспорттау арқылы табыс көріп отыр. Алтайда мынаны қыз жасаумен беріледі. Түскезінің өлшемі бұрынғы заманнан қалған. Қазақи стандарт демек, онысы ені 170 сантиметрде, ұзындығы 220 сантиметр. Нау 45 мың. Қарасақ бағаларда нарықтықмен бірде әрине базарда қазірінен жоқ. Пәкістандық, грециялық, саудаланып жатқан кілемдердің қайда тоқылатын кім білген? Таза жібек, таза жүн деп, алатынымыз таза синтетика болып шықпаса таң қалмаймыз. Сұры, қоңыр кілемдерге сұраныс көп, сондықтан текеметін ойын осылай салып. Нау 104 мың.
Қызыл жасыл сұр. Өткен 6 жылда кәсіпорын 112 түрлі кілемге тапсырыс беріп тоқытса, оның жалпы көлемі 15 мың шаршы метрден асады. Дәл осы жерде бір сұрақ туындайды. Отандық өндірушілер қайда деген? 1936 жылы ашылған Алматы кілем тоқу фабрикасы бертінгеден жұмыс істеп келді. Талай тықыртаяңды басынан өткерсе де нарықтық қатынасқа төтеп бере алмапты. Есесіне қазір оңтүстік Қазақстан өңірінде бірлі екілі зауыт бұл кәсіпті жалғап жатыр. Бір адамдық көрпені толығымен өңдеуден өткізіп жатырмыз, яғни тігіп аппарат. Осында алып келіп ашып орнатамыз. Орнатқаннан кейін мында жылжытып қоссақ өзі аппарат полностью барлығын тігіп шығады. Сандуғаш Шоқанова шағын цехта еңбек еткен 10 шақты адамның бірі. Былтыр ғана технолог мамандығы бойынша Алматыда оқуын тамамдап Астанаға келеді. Өндіріс орнынан шығатын түйе жүнінен жасалатын көрпелер мен шұлықтардың өндірісіне жауапты маман. Біз оқуға түскен кезімізде солай айтылды. Жұмыс табу қиын, қайда барасыңдар деген сияқты. Ал енді қазіргі кезде жаңағы елбасымыздың осы салаға қарай, жеңіл өнеркәсіпке қарай көңіл бөлуінің арқасында қазір бізге жұмыс жақсы табылды. Жеңіл өнеркәсіп дамушы жеті бағыттың бірі. Кезінде Қазақстанның әр қаласында жоқ дегенде шұлық шығаратын кішігірім бір цех болса да жұмыс істеп тұрды. 90 жылдары дені жабылып тынды. Киім кешекке деген тапшылықты көрсек те зауыттарымыз тоқырап қалды. Енді қайра жандандырмақпыз. Мемлекет басшысының нақты тапсырмалары да бар. Қадыры қашқан мамандық тігінші мен етікшілер керек екен ұққандаймыз. Киімді құрастырып шығара аламын жеке өзім. Киімді матадан бастап, оны адамның дене пішіміне, басқасына қарай полностью жасап, толығымен тігіп те, оны конструкциясын пішіп те шығаруға болады. Болашақта біздің мамандығымызға жеке кәсіп ашуға өте ыңғайлы деп ойлаймын. Үлкен емес сразу, үлкен нәрсе деп айта алмайсың, но үйде отырған кезде, мысалы, декреттік демалыста деген сияқты бастасаң, ары қарай өрбітіп алып кетуге болатын жұмыс. Кәсіпорын түйе жүнін Тараз жақтан әдейілеп алдырады. Мыңдаған малы бар бір фермер жүнді өңдеп тарап дайын күйінде жібереді. Бір көрпеге шамамен 2 келіде шикізат керек екен. Ал бағасы бір адамдық 16 мың, ал 2 адамдық 26 мың теңге тұрады. Таза түйе жүн деп жазуы бар көрпелер көп сатылады. Олар 5 мың теңге, 7-8 мың теңге сатылады. Сонда адамдар ойлайды, біз түйе жүн көрпе алып жатырмыз, сендерге қазақстандық болғанда не қымбат дегенде. Соны біз мақсап кесіп көрдік. Неге? Мал таза синтетик. Мында қой жүн де жоқ, түйе жүн. Қалауыңызға қарай қыз жасауда әзір тұр. Екі көрпе, төрпе шастығы, екі жерге төсетін көрпесі бар. Онысы ойлы шабадан салынған мына дүниеге сұраныс көбіне батыс облыстарынан келеді. Таза қой жүнінен тоқылған шұлықтар. Тігіс қалдырмайтын айына 10 мың өнімге дейін тоқитын итальяндық қондырғыны кәсіпорын таяуда алып келді. Бір аппарат осындай даяр нәске шығарады. Синтетика мынаның астында мынаға резинкаға міндетті түрінде қосылады. И мынаға основада ең жұқа ол норма бойынша 7%-дан аспау керек. Синтетика құрамы. Ол 7% болғанмен 100% таза табиғи зат деп әлемдік стандартпен келтірілген. Цех ендігіде түйе жүнінен шұлықтар тоқуды қолға алды. Аңғарсаңыздар, оларда да қазақи қолтаңба бардай. Экспо көрмесіне келетін меймандар үшін мынандай сыйлықтар да әзір. Бизнес ашуға әркімнің ақ таласы барда болар. Тек оған іштей дайын болу керек сияқты. Ол алдымен іш жүргізу алғырлығы мен қажырлық. Ұлттық өнім шығарып отырған кәсіпорынның бұл алғашқы қадамдары ғана. Халық танып білгеннен кейін олардың тасы өрге домаларына сенімдіміз. Бүгінге осы, сау болыңыздар.
Thank you.